Сәлеметсіздер ме, құрметті қонақтар? Арма ән сүйер әлеумет. Майнұр алдымен көрермендерімізге бүгінгі кеш иесін таныстырып өтпейміз бе? 74-ші жылдың түлегі. Даму Омарғазыұлы жер жаннаты Ерке Емілдің бойында. Табиғаты аса көркем Орқашар тауының баурайында Мұқыртай деген жерде өмір есігін ашты. Синьцзян Биңтуан ұлттық педагогика техникумын ол 92 жылы тамамдап, үлкен өнерге жолдама алды. Жас жігітке бұл оқудың пайдасы зор болды. Сол арадан ол ән деген құдіреттің киесін таныды. Эстрадалық әндер мен халық әндерін орындауға құмар Даму Омарғазыұлы бірыңғай орындаушылықпен ғана айналыспай, сонымен бірге жас жүректің жасынындай 130-ға жуық жақсы әннің авторы болып та үлгірді. Даму Омарғазыұлы поэзияның тұңғиық сырларына үңіліп, жырлар шығарып келеді. Оның қазірге дейін 100-ге тарта өлеңдері түрлі басылымдарда, ақпарат медиаларында оқырмандармен жүздесті. Қоғам табалдырығын аттаған 92 жылдан қазірге дейін ол 9-шы дивизия ынтымақ егіс алаңы орталау мектебінде музыка оқытушысы болып жұмыс істеп келеді. Ал енді концертімізді бастайық. Алдымен тамашалайтындарыңыз Гүлмират Жекеқызының орындауында Думан Омарұлының сөзіне жазылған Даму Омарғазыұлының әні «Қай туғансың қалқатай». Қанекей, қарсы алыңыздар. Bugün
öttü aylar öttü arman bop oylar öttü Alatağdın tösünde sayrandağam Akmaralım adasıp hayda gitti Ey akmaral akmaral Havulga kel bakka bar Esti kalsan akmaral O senimde jata bar Ögü tağı bustavşim urumuna Oyum sergip kaladın kılığıma Sayalağım sayında akmaralım Elde kimnin elinden koruğuna Ey akmaral akmaral Havulga kel bakka bar Esti kalsan akmaral O senimde jata bar Akmaralım künneden pek karağım Hengi kosup atındı maktanamın Birinci de görmengdir mağayımdan Alatağdın akjandı akmaralım Ey akmaral akmaral Havulga kel bakka bar Esti kalsan akmaral O senimde jata bar Ey akmaral akmaral Havulga kel bakka bar Esti kalsan akmaral O senimde jata bar O senimde jata bar Mor kaşar kaydamagan sen değmegen Sen dirsen kim
шыққандай жарқын күнім батып кеткен көріндің ақ маңдайлым ғашық еткен қамалы қара түнде жүрген еді апыр-ау мен әлі де бақытты екен жаным селдеткен сезімді күткеннен сағынышпен өзіңді жапанды жалғыз далдай есі кеткен ет жүрегім елжіреді езілді жаным арайлы алтын нұрлы көктем еді шалынды өтеткен ай от деміңнен бәрінде сен болмасаң тірі кетем сенен басқа жоқ енді тек сен ерім жаным селдеткен сезімді күткеннен сағынышпен өзіңді жапанды жалғыз далдай есі кеткен ет жүрегім елжіреді езілді жаным селдеткен сезімді күткеннен сағынышпен өзіңді жапанда жалғыз далдай есі кеткен ет жүрегім елжіреді езілді жаным езілді Қайран қара шалдар ой қатуға бақ алашқай бар әрісі жақынға бақ мейірленсе қаңтардың мұзын ертіп қатуланса кететін жасынға да қайран қара шалдар ай алдамас арман бір сөзіне сәру қып көзден ғайып болған
ес құрып ауылымен аймағымен сыйлай тоғын бір-бірін бар дәнімен жалбыр қосын бүтіндеп жарылысының тентегінде түзейтін айбарымен қайран қара шалдар-ай аялдамас арман-ай бір сөзіне зәру көзден ғайып болған-ай киелісің сен қандай зерделісің бір алтын томедау көргенісің асығыстап өмірден аттандың ба мынау жалған дүниені көрмеу үшін қайран қара шалдар-ай аялдамас арман-ай бір сөзіне зәру көзден ғайып болған-ай қайран қара шалдар-ай ер жүреге орның толмай ой сұрап жер жүреген ақыл айтар адам жоқ айналамда қатарыңа қараймын селдіреген қайран қара шалдар-ай аялдамас арман-ай бір сөзіне зәру көзден ғайып болған-ай бір сөзіне зәру көзден ғайып болған-ай
болса елдерімді ай қарсы алышы қыстаулы сай әнге қосып қойлауылға келгенімді шалқаладым ай жетсеген құлағына қойшылардың басынан қыстаулы сай салған әнім ай сағынып қыстаулы сай елдерімді ай қарсы алышы қыстаулы сай әнге қосып қойлауылға келгенімді туған жер айналайын нұрлы мекен биеңе бас ұрамын қолдық етем рухың ұжданымнан ұшқындатқан даңқыңды тек көтерер туғып өтер өзіңде туып елімді буып көп арман қуып марқайдым кеткенше тынып көзімді жұмып көзіңді сүйіп аңсаймын әзмекен тұғыр еді басқарыңда жарнадым мағайықша самалына кеуде тосып еркелеп таратамын шаштарымды көзіңде туып белімді буып көп арман қуып марқайдым кеткенше тынып көзімді жұмып көзіңді сүйіп аңсаймын тірлік сапарымда
Etip esimingdi ayta bersem Gözümge tuup dilimde buup Köp arman kuup markaydım Ketkenşe kanıp gözümde jomup Gözümde söyüp angsayman Gözümge tuup dilimde buup Köp arman kuup markaydım Ketkenşe kanıp gözümde jomup Gözümde söyüp angsayman Gözümde söyüp angsayman Композитордың бойынан қандай қасиеттер табылуы тиіс деп айтар едің? Меніңше ең бастысы сол өнерге деген үлкен құрмет, үлкен махаббат, ізденіс болуы қажет. Сонымен бір уақытта ішкі жан дүниесі де таза, нағыз өнер адамы деген атқа лайық болмаса, композитордың жүректерді жаулап алуы екіталай. Солай таза жүректен туған дүние мөп-мөлдір шығады. Даму Омарғазыұлының музыкамызға қанша үлес қосқан, оның әндерін тыңдау арқылы сезінер едіңіздер. Бүгін мынау киелі сахнамызда орындалып жатқан әсем әндердің авторы Даму Омарғазыұлын біріңіз білсеңіз, біріңіз мүлде көрмегендей боларсыздар. Ол рас, өйткені сазгер, ақын, әнші, ағартушы Дамудың шығарған туындыларын танығанмен, бәр адам оның өзін тани бермейтінде шығар. Ендеше киелі сахнамызда орындалып жатқан әсем әуендерді дүниеге әкелген автор, ақын, сонымен бірге әнші, ағартушы Даму Омарғазыұлын ортамызға шақыруға рұқсат етіңіздер. Қанекей, Даму Омарғазыұлы сахнада. Даму өнер тойың құтты болсын. Рахмет. Әсем әндеріңіз шырқалып жатқандағы көңіл күйіңіз, әнші бақытыңыз, қуанышыңыз туралы қандай лебіз білдіресіз? Енді әудемейтін қазақ жоқ. Әнші мен жыршылық біздің қазақтың қанына сіңген бұрыннан бар қасиет. Сондықтан менің әндерімде ешқашан құпия бар деп айта алмаймын. Тек қана ата-бабаларымыздың салып кеткен жолымен ән шырқап келе жатқан жайым бар. Енді өнердегі ғажап сұлу талантыңның қалыптасуына не нәрселер себеп болды екен? Ең әуелі Орқашардай қасиетті Ұлытауды өстім. Маған әрине сол туған жерімдегі мөлдір бұлақ, тұнық ауа, табиғаттың барша көркі маған көптеген сұлу саздар әкелді. Өнерге тастаған сәтті қадамың қалай басталып еді? Ең әуел Ағиық Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған Ақмарал деген әнді бастағам. Ол кейтінде тас болып шықты. Оның кейін артынан Жеңіс Шәкенұлының сөзіне жазылған Жол деген таспам шықты. Менің осы өнерімі халыққа таныстырған осы екі әнім куә болады деп айтарым. Енді Даму аға, өзіңіз әндеріңіздің ішінде қолтаңбам, жаңалығым дей алатындай әндеріңіз бар деп айта аласыз ба? Мен енді жаңа Орқашар, Мыңбұлақ, және де Қыстаулысай, Туысқандар сияқты әндер шықырып жатыр. Бірақ осының бәрі менің өзіме тән, тек Дамудың әндері деп айтудан аулақпын. Тек сол әннің куәсі соған баға берші тағы да осы халқым. Алда енді қандай жоспарларың бар? Енді Құдай қаласа тағы да сүбелі әндер жазуға тырысамын. Сонымен қатар сонау алыстан тартып келген ақын ағаларыма, туыс туғандарға, өнерпаздарға мыңда бір рахмет деймін. Әрқашан мен сіздермен ғана бақыттымын. Мақан Байдесенұлының сөзіне жазылған Даму Омарғазыұлының Мыңбұлақ деген аққу мойын әсем әнін автордың орындауында тыңдайсыздар.
еседің саған көп менің берер берешегім ауылы көк сазыңда отыр мәні қара көз жазып маңдай жегешедің олар ұшқан керіңнен елі көрген бетіңнен айналайын маң болып сүйші жебек желіңмен керіңнен олар ұшып тұр ойнаған өзіңе ән арнамай шыдаймадым дауысы қойшағаның құлағында өрістен қой қайтарып құрайдаған олар ұшқан керіңнен елі көрген бетіңнен айналайын маң болып сүйші жебек желіңмен есетін жуып баратып таң самалын мен оны қайсы күні аңсамадым аунап бір төре келсем шалғыныңа басылып қалушы еді шаршағаным олар ұшқан керіңнен елі көрген беліңнен айналайын маң болып сүйші жебек желіңмен олар ұшқан керіңнен елі көрген беліңнен айналайын маң болып сүйші жебек желіңмен сүйші жебек желіңмен нарларың қайда төсетеге түрілген ерлерің қайда егесте білек түрінген жолдарың қайда жорық
қозың соққанда болын, арманың қайда ақ найза сапқа бөленген. Жері жоқталам, аруақты бабам, өзіңді іздеп жар салдым. Абызым қайда, дәрей қайын, қобызым қайда, аңсадым ау, аңсадым. Тауларың асқақ, айбатын чеккен нар мүсін. Рухың қайда, көтерген көрлік қан көшін. Ошағым сенсің, сексеуіл шоғы көмілген. Ардақты анам, аруақты бабам сенбесің. Жері жоқталам, аруақты бабам, өзіңді іздеп жар салдым. Абызым қайда, дәрей қайын, қобызым қайда, аңсадым ау, аңсадым. Келемін аңсап, әлқиса тартқан бабамды. Орманым болғай, көрінген жалғыз тораңғы. Ботасы боздап, арманы қоздап ағайын. Сарыөзек болып, сағынып жүрмін сол әнді. Жері жоқталам, аруақты бабам, өзіңді іздеп жар салдым. Абызым қайда, дәрей қайын, қобызым қайда, аңсадым ау, аңсадым. Абызым қайда, дәрей қайын, қобызым қайда, аңсадым ау, аңсадым.
байлаған, жігіттерден айрылып қалмай қаран, қырман басып егін сап арбайдаған. Қайран жандар, қайран, қайран, қайран жандар. Қарайып кешек ақ маңдайлары, аңызғақта қаңситын таңдайлары, көздерінде тұратын күндерімнің, қайран біздің өмірдің балқаймағы. Қайран жандар, қайран, қайран, қайран жандар. Ұйықтамайтын тек қана көзілдетін, көзілінсе еріне кезігетін, әйелдігін ұмытып күні бойы, кеште ғана жатарда сезінетін. Қайран жандар, қайран, қайран, қайран жандар. Қайран біздің жеңгелер өскен ерен, егін орып бау байлап дестелеген, алақандай ақ шыққан мұңын шағып, хат жазатын кешкісін кестеменен. Қайран жандар, қайран, қайран, қайран жандар. Шалбарланып көйлеген шарт буынып, шаруаның қостарын тартып буып, қауіп төнсе қызған шақ жолбарыстай, атылатын жауына жалт бұрылып. Қайран жандар, қайран, қайран, қайран жандар. Бір бұйымы бір үйге мұра болар, қайран біздің атайлар ғұламалар. Алғыс айтып тәңірге қарғыс айтып, айдалада аулақта жылап алар. Қайран жандар, қайран, қайран жандар.
жандар. Хайран, хайран, хайран жандар. Алатаудың төсінде, айлы жаздың кешінде, жиі кіріп жүрсің сен, аймаңдайым түсімен. Сағындырған асылым, лебізің бар бал шырын, мойныма асылым, аймалашық ашығым. Сағындырған асылым, лебізің бар бал шырын, мойныма асылым, аймалашық ашығым. Тірлігімнің аңсамалы, жүрегімнің аңсағаным, өзің болып тамылжытып, кім кеп маған ән салады. Сағындырған асылым, лебізің бар бал шырын, мойныма асылым, аймалашық ашығым. Сағындырған асылым, лебізің бар бал шырын, мойныма асылым, аймалашық ашығым. Жаным жүрек мұңайғанда, тербететін күлкің қайда. Аңсау менен жанарымды, көп қададың көктек айға. Сағындырған асылым, лебізің бар бал шырын, мойныма асылым, аймалашық ашығым. Сағындырған асылым, лебізің бар бал шырын, мойныма асылым, аймалашық ашығым. Сағындырған асылым, лебізің бар бал шырын, мойныма асылым, аймалашық ашығым. Сағындырған асылым, лебізің бар бал шырын, мойныма асылым, аймалашық ашығым.
тартқан көркіңден көңіл күймей жан қалқадай бар адамға осындай ыстық басың маған ғана сүйкімді көріндің бейім жан қалқадай оу жан қалқадай еттеген-ай қолымды қанша созсам қара көзің бақыттан елес бере-ау жымың етіп қызардым кенет неге жан қалқадай бәр адамға осылай қараймысың әлде маған қарасың ерекше ме жан қалқадай оу жан қалқадай еттеген-ай қолымды қанша созсам жетпеген-ай қадықтадың көңілді таншытпадың сырласуға оңаша бір шықпадың жан қалқадай өзің айшы менен бе өзіңнен бе осы құрлым сенгенім ынтыққаным жан қалқадай оу жан қалқадай еттеген-ай қолымды қанша созсам жетпеген-ай Әншіміз, ақын әрі сазгер, ұстаз Даму Омарғазыұлы туралы көрермендеріміздің де қандай толғаныста отырғандығын, қандай сезінуде екендігін білсек, ойларыңызбен бөліссеңіздер. Ардақты әлеумет, әлгінде сіздер Задақан Мыңбайұлының сөзіне жазылған Даму Омарғазыұлының «Жаңғалға» деген әдемі әнін тыңдап өттіңіздер. Бұл ән өте қазақи бір бояумен автор қиялындағы жаңғалқа бейнесінің көңіл күйін дауылды сезім етіп алып шыққандай.
Біз бұл ән жөнінде тоқталғанда осы әннің сөзін жазған, дәл қазір ортамызда отырған әйгілі ақын, заңгер Задақан Мыңбайұлының бұл әнді тыңдап отырған сәттегі көңіл күймен ортақтаспай тұра алмаймыз. Даму домбыра үнді сөзінің қоңыр даусымен қазақы қоңыр ән шырқап, және сол домбыра үндес қоңырқай ән жазып келген композитор. Маған бүгін мына бір ой келді. Жаңа өлең туралы ойлана алмай қалған себебім алдында бір ой келді. Меніңше композитор өзі әр ақын болса жақсы болатын секілді. Өлеңді түсінсе, оның әні өзімен сәйкессе, өлеңнің де әннің де бағы жанатын секілді. Өйткені жаңа сағындым абызымды ма, қайдасың абыздарым ба? Бір өлеңге жазылған әнді тыңдадық. Абызым қайда? Мұқағалидың қайран жандар деген сөзіне жазылған әнді тыңдадық. Егер екінші дүние соғысының алапатын көрген кемпір-кешектер, шалдар болса, жаңағы әнді тыңдағанда жылар еді. Осы екі әнде өте жақсы шыққан, сөзімен сәйкескендіктен, ана сөзінің де, текстінің де бағы жанып тұр, әннің де бағы жанып тұр. Байқаймын, менің маңайымда отырғандардың бәрі тебіреністе болды. Өзім сондай тебіреністе болдым. Сондықтан маған бір ой келіп отыр. Дамудың жалғыз композитор ғана болып қалмай, әнші ғана болып қалмай, ақын болғаны оның дәрежесін жоғары көтеріп тұр деп қараймын. Қазақ осы домбырасының қоңыр үнімен, қоңырқай әнімен өлкемізде, мемлекетімізде, Азияда емес, дүние халқы алдында, жер шар алдында мақтануға хақылы деп қараймын. Сондықтан мен өзім Даму Омарғазыұлына айтар ақылым, осы қоңыр ән тартып, қоңыр күй шерткенің үшін артта қалсаң, сен ақ қал деп ақыл айттым. Қазір енді түрлі әндер шығып жатыр. Кейде мақтанғың келеді, біздің жастарымызда рок, эстрада, чатпырауық деген әндерді үйреніпті, жаңалыққа талпыныпты деп мақтанғың келсе, кейде қорланасың. Өйткені мен білсем қазір, ең талантсыз суретшілер сайтанның суретін сызады. Өйткені сайтан жоқ нәрсе. Мынау сайтан ұқсамайды деп ешкім айтпайды. Ең талантсыз композиторлар сол қиқылдақ, шипылдақпен ел білмегеннен кейін ешкім сын айта алмайды деп өз сахнаға шығам екен деп күмәнданамын. Ал қазақтың қоңырқай әні дүние алдында мақтануға хақылы деп айттым. 19 ғасырда атын ұмытып қалдым. Батыстың бір саяхатшысы, әрі ғалымы қазақ даласын аралап әні мен күйін тыңдағаннан кейін барып жазған естелігінде маған қазақ даласы ән сап тұрған секілді елестейді деп жазған есімді осы мақаланы мен оқығам. Демек, қазақ әнінің құдіретін бүтін дүние мойындайды. Сондықтан қазақтың қоңырқай әні мың гүлдің бірі боп шешек ата берсін, және мың гүлдің ішіндегі ең көркемі деп қараймын. Ендеше ары қарай Даму Омарғазыұлының сөзіне жазылған Құлаңшаш деген әдемі әнді автордың орындауында тыңдайсыздар. Kırşıksız aklı kustun Balapadı kullanşır Sığırlap şolpuların Ay nurlanasın Elin gezerdi belbev Yarasadı kullanşır Can tabılmaz, antık jürek basıl
шуағы көркі елдің сарғыш шөлдің құлаңшаш болыпсың аспандағы ай тоны қайдай жанарым қонығады қоны бардай құлаңшаш ғаламның шуағынан ай төгілгендей тартады мен өзіңе күлкің балдай құлаңшаш өзіңдей жан табылмас ынтық жүрек басылмас жанымның шәрбә шуағы көркі елдің сарғыш шөлдің құлаңшаш әсемсің арулардан ай дара туған жүзіңді көрген жерде аласұрам құлаңшаш үкіді бөрік киген ай сол бейнеңді көрімен арайды таң арасынан құлаңшаш өзіңдей жан табылмас ынтық жүрек басылмас жанымның шәрбә шуағы көркі елдің сарғыш шөлдің құлаңшаш жанымның шәрбә шуағы көркі елдің сарғыш шөлдің құлаңшаш күлкің назба қалқатай кетесің бе бір бұрылмай жаныммен кетесің бе йол арманымдай адасқан қайтаралық бақытты жан бір күні етесің бе маралым кең даланың төсінде саған күйген мен ғанамын ерен таудың еркесі ер маралым азабыңды тартқан жан мен ғанамын жүрегімнен қайтейін жөдеттің ау қалдырғандай жөнінде
төсінде саған күйген мен ғанамын сағым көшкен кең даланың мен өзіңді іздеймін кер маралым оу басылмаған сайраны сәнді өлкені мұңға батып жүретін мен ғанамын кер маралым кең даланың төсінде саған күйген мен ғанамын кер маралым кең даланың төсінде саған күйген мен ғанамын Қоңыр күз аспаны бүгін сөзі маржан, үні ән, ұстаз әндерімен тербелуде. Даму Омарғазыұлы өмірде ұлттық өнерімізді насихаттаушы, оның адам тәрбиелеу сынды жапалы, қарбалас жұмысы және бар. Ол жазған 10 шақты балалар әні үзбей орындалып жүр, әрі өздік туынды сыйлығында еншілеумен келе жатыр. Даму өзі ақын, сезімтал жүректің адамы. Оның өз жан ұясында толымы желпілдеп өсіп келе жатқан қызы Ақеркеге де өнер құдіретінің әннің жұлдызы ыстық. Мақан Байдесенұлының сөзіне жазылған Даму Омарғазыұлының «Қарындаш» деген әнін Ақерке Даму қыз орындайды. Қанекей, кішкентай өнерпазымызды қарсы алыңыздар.
жылы жүзді ұнатамын, барлығы баласындай бір атаның. Жүзінен жаным неге мұңатады, жаным-ау, қайтсем сені жұбатамын. Қағыс қалам адамның назарынан, күндерім-ай құр босқа қаза қылған, жұбата алмай біреуді бүгін дағы. Жылап қайтам өмірдің базарына, бір ару автобусқа жылап кірді. Қайтем деп қабағында сұрақ тұрды. Қасына енді жете бергенімде автобус тулап кетіп ылақтырды. Қағыс қалам адамның назарынан, күндерім-ай құр
деп жатпаған, ұйықтатпайды тәтті жырым таппаған. Ойсап отыр намаз оқыр кезіңде, ата сенің су тұмсықты саптамаң. Ойсап отыр намаз оқыр кезіңде, ата сенің су тұмсықты саптамаң. Аттың тері тебінгіден өткенде, үзіңгілес қашқан жауға жеткенде, тигендейсің жанын беріп қолына. Қарлы қызыл жіліншіктен тепкенде, тигендейсің жанын беріп қолына. Қарлы қызыл жіліншіктен тепкенге. Кигендейсің нар көшінде өктемге, кім киіпті бұл жерден де көктен де. Кигендейсің қоншындағы кездікпен, жолбарысты жарып өтіп кеткенге. Кигендейсің қоншындағы кездікпен, жолбарысты жарып өтіп кеткенге. Сан құрттар мен шаяндарды таптаған, ізі жатыр қара жолда ақтабан. Болсаң дағы қай біреуге жақпаған, бірақ өзім сол киімге мақтанам. Болсаң дағы қай біреуге жақпаған, бірақ өзім сол киімге мақтанам. Тыңда мені ақ жүректі адамдар, бұл киімді атам ұры атаңдар. Өртегенге қоқ қылатын нәлетін, сақтағанға сарқылмайтын батам бар. Өртегенге қоқ қылатын нәлетін, сақтағанға сарқылмайтын батам бар. Сақтағанға сарқылмайтын батам бар. Тарбағатай музыканттар қоғамының мүшесі, Шинжаң әдебиет көркемөнершілер бірлестігінің мүшесі,
Шинжаң қазақ тіл мәдениет қоғамының мүшесі, Шинжаң музыканттар қоғамының мүшесі Даму Омарғазыұлы өмірге көптеген әндер әкелген сазгер. 30-дан астам әні Шинжаң халық радиостанциясы мен орталық халық радиостанциясы және түрлі мерзімді басылымдарда жарық көрді. Жол және Ақмарал атты ән альбомдарының толқынымен бірге оның сазды әндері дала кезіп, кең өлкені аралап, елге танылды. Шинжаң халық радиостанциясы, орталық халық радиостанциясы бірлесіп өткізген аз ұлттар ән байқауында Жол атты шығармасы екінші дәрежелі жасампаздық сыйлығын еншіледі. Оның Қайран жандар атты дыбыс таспасы, Құлаң шаш атты кескінді бейнебаян альбомы халықпен жүздесті. Сазгердің 20-шы ғасыр жұңғы қазақ сазгерлер топтамасында қысқаша тарихы беріліп, Құлаң шаш атты шығармасы басылды. Ол хаткерлік саласында да үйретуден жалықпай келе жатқан қажырлы ұстаз. Осы барыста жалпы 10 неше түрлі нұсқада хаткерлік туындысын жаратты. Оның хаткерлік жазу нұсқалары мен Сәулемай атты дыбыс таспасы жарық көру алдында тұр. Ендеше ары қарай Даму Омарғазыұлының өз сөзіне жазылған Сәулемай деген әдемі әнін автордың орындауында тыңдайсыздар. Едің ауылда арай елдің арт жағыма көз салып қарай бердім Сәулемай сағыныштың шекпенін жамылып ай жылдарды күн сайын санай бердім Сәулемай, Сәулемай Сағым қуған арман-ай Сабылдырған таңдар-ай Сағындырған қалқаның аулы алыс қалған Қолым бұлғап қалған ет кетерімде Уақыт шіркін қайрылмай өтеді де Сәулемай таңды шықтай көз жасы жүрген шығар Сынақтайын сырғанап етегіне Сәулемай, Сәулемай Сағым қуған арман-ай Сабылдырған таңдар-ай Сағындырған қалқаның аулы алыс қалған Алтын күндей нұрланған жамалыңнан Құралай көз айналдым жанарыңнан Сәулемай бір көруге зарығып дидарыңдай тілеп жатам қалыңды есен аман Сәулемай, Сәулемай Сағым қуған арман-ай Сабылдыр
сабылдырған таңдар-ай, сағындырған қалқаның таулы алыс қалған-ай. Сағын туған арман-ай, сабылдырған таңдар-ай, сағындырған қалқаның таулы алыс қалған-ай, таулы алыс қалған-ай. Самғадың орынымда тұра алмадым, белгісіз кейігенім қуанғаным. Көңлімнің айдынынан көтеріліп көгінде қиялымның шығандадың. Еркесі көктің көк аршын, пайыздап қайда қонарсың? Алыстап көмбең баратын, талмасын мәңгі қанатың. Періште көңіл сетерім, сағынды сені мекенің. Сен менің көк аршыным, арман құсым, кемелдеп кеңестіктен алған көшім. Жеркеніп настығынан жер бетінің жаныған, жігеріне арнамысың. Еркесі көктің көк аршын, пайыздап қайда қонарсың? Алыстап көмбең баратын, талмасын мәңгі қанатың. Періште көңіл сетерім, сағынды сені мекенім. Бәрі боп шығандадың серпімдінің, мені де серпініңмен желпіндірдің. Қапаста қапаланған қас батырдай өзіңнің, еліктірді еркіндігің. Еркесі көктің көк аршын, пайыздап қайда қонарсың? Алыстап көмбең баратын, талмасын мәңгі қанатың. Періште көңіл сетерім, сағынды сені мекенім. Періште көңіл сетерім, сағынды сені мекенім. Алыс кесем сағынышым саргүлім, толқыныңның сыңғырындай ән жырым.
күлкің көмес қоңырау құлыстайды емізіп құтын құйған омырау баласындай даласын әлдилеген анасын еміл-еміл ханымдай жүрегімде ағасын еміл-еміл шежіресің батырсың кең шанақты домбыралы ақынсың қайрақбайдың сыбызғысы сияқты ғасырлардың күйін шертіп жатырсың айналайын немелау күлкің көмес қоңырау құлыстайды емізіп құтын құйған омырау баласындай даласын әлдилеген анасың еміл-еміл ханымдай жүрегімде ағасын еміл-еміл сезімі бай көрем сені көздің қара шығындай арманына асыққан жас сұлудай бұрылмайсың амалым дейді айналайын немелау күлкің көмес қоңырау құлыстайды емізіп құтын құйған омырау баласындай даласын әлдилеген анасың еміл-еміл ханымдай жүрегімде ағасын жүрегімде ағасын бәрінен ыстық маған туысқаның алыста кім ойламас туысқаның сен жүрген ата қоныс кең мекенді мүмкінге көріп қайтпай тыныстауын алыстағы туысқандар-ай арман құсын қуысқандар-ай жан бауыр болып кетпесін нұрба ақ ізін мәңгі суытпаңдар-ай алыстағы туысқандар-ай арман құсын қуысқандар
келем мені келіп Жағаның жалбызың жеп жаны қалған бәріміз Қаратаудың елігеді алыстағы уысқандар-ай арман құсын қуысқандар-ай жан-бауыр болып кетпесін ұрпақ ат ізін мәңгі суытпаңдар-ай алыстағы туысқандар-ай арман құсын қуысқандар-ай жан-бауыр болып кетпесін ұрпақ ат ізін мәңгі суытпаңдар-ай сендерді ай көрмесем сағынамын таласар менің осы бағыма кім жетеді желмен бірге құлағыма ымыртта маңыраса қозылағым алыстағы туысқандар-ай арман құсын қуысқандар-ай жат бауыр болып кетпесін ұрпақ ат ізін мәңгі суытпаңдар-ай алыстағы туысқандар-ай арман құсын қуысқандар-ай жат бауыр болып кетпесін ұрпақ ат ізін мәңгі суытпаңдар-ай Құрметті көрермендер, Даму Омарғазыұлының Абыз дала атты концерті осы арада аяқталды. Өнерпаздарыңыздың алар асулары, шығар асқарлары бұдан да биік болуын тілейміз. Келген қадамдарыңызға рахмет, келесі кездескенше сау, сәлемет болыңыздар.